Тіл мәселесін енді шыны керек, осы тақырыпты қозғаған кезде тышқанды зеңбірекпен атқан сияқты бір сәтте жоқ қылғымыз келетін халге жеттік. Өйткені бұл тақырыпты тек көтеріп келеміз. Тіл білмейтіндерді көтеру бұлай тұрсын, оларды осы уақытқа дейін арқалап келдік. Мемлекеттік тілді білу міндеттелсін болды. Әсіресе мынау мемлекеттік қызметке қастес тапсырмай орналасылмау керек. Өз тілін білмеу ол рухани сепаратизмге жетелейді. Орыс тілді қазақ пен қазақша сөйлейтін қазақ ұлттық тұрғыдан алатын болсақ, бір-бірін толық түсіне алмайды. Себебі менталитеттері әртүрлі. Былайша айтқан кезде сары орыстан өз тілін білмейтін қара орысымыз қиын болып тұр ғой. Мысал келтірейін, Мәншүк Мәметова Алаш қайраткерінің отбасында тәрбиеленген. Қазақтың батыр атанды. Енді әке-шешесі орысша сөйлеп тұрса, балалары қазақ тіліне жан ашуы екіталай. Сылтауы көбейген адамның өтірігі де көбейеді ғой. Тіл үйрену үшін мен түсінігімде сылтау емес, таза жүрек, шынайы ниет керек. Сосын ескеретін мәселе, ғылым таппай мақтанба дейді ғой. Қазақ тіліндегі ғылыми жұмыстарды таппайынша мақтанбағанымыз жөн. Ғылыми жұмыстар міндетті түрде қазақ тілінде жазылу керек, немесе бір данасы. Осындай ойымыз бар.